Берлинде химиялық қауіп жариялан. Германияның Людвигсхафен қаласының құтқару қызметінің мамандары өткен аптада өндірісте болған жарылыстан ауада улы заттардың тарауынан қауіптеніп отыр. 17 қазанда қалада орналасқан кәсіпорындардың бірінде жарылыс болып, 3 адам мерт болған еді. Тағы 25 жан түрлі жарақат алған. Өрт сөндіру қызметі тұрғындардан үйлерінің есік терезелерін жабық ұстап, сыртқа көп шықпай, салқындатқышты қоспауды ескертті. Бүгінге дейін жарылыс болған кәсіпорыннан қашықтықта жасалған бақылау өлшемі ауадағы улы заттардың деңгейінің жоғары екендігін көрсетпеген. Малайзия премьер-министрі Наджиб Разак ауруханадағы өртте мерт болғандардың туыстарына көңіл айтты. Тілсіз жаудың шығу себептерін толық зерттеп, анықтауды мамандарына тапсырды. Кеше таңда Малайзияның Джохор Бару қаласындағы ауруханадан өрт шығып, 6 адам мерт болды. Барлығы да емделушілер. Жергілікті полиция өкілі Сулейман Саллехтің мәліметінше, аурухана бөлімшесінде болған өрт кезінде көз жұмғандардың барлығы түтінге тұншыққан. Екі қабатты ғимаратты шарпыған тілсіз жаудың алдын алуға 10 көлікпен 160 адам жұмылдырылған. Оқиға кезінде аурухана ішіндегі жүздеген қызметкер мен емделушілер қауіпсіз жерге көшірілген. Францияның Кале қаласындағы босқындар лагерін сүру жұмыстары жалғасып жатыр. Алдымен бос тұрған шағын үйлер мен шатырлар сүрілді. Лагер маңындағы қауіпсіздікті 1200 тәртіп сақшысы бақылап жүр. Әзірге көшіру жұмыстары қалыпты жүріп жатыр. Джунгли лагерінде осы аптаның басына дейін түрлі себептермен 10 мыңға жуық адам тұрған. Олардың басым бөлігі мекендерін тастап кеткелері жоқ. Мұндағылардың дені Ұлыбританияға жеткілері келеді. Алайда Британия билігі тек елде туыстары бар кәмелетке толмағандарды ғана қабылдайды. Қазір балалардың барлығы лагер маңындағы ангарда тұрып жатыр. Франция билік өкілдерінің мәліметінше, басты міндет жасөспірімдердің қауіпсіздігін сақтау. Венесуэланың Сан-Кристобаль қаласындағы студенттер жаппай ереуілге шықты. Олар өздерін тоқтатпақ болған полицияға тас лақтырып, қақтығысқа түскен деп хабарлайды Қазақпарат. Ереуілге қарсы жауап ретінде тәртіп сақшылары көз жасаурататын газ пайдаланып, бұзақылыққа барғандарды таяқтың астына алды. Қақтығыстардан 27 адам зардап шекті. Олардың 4-і ауыр халде ауруханаға түскен. Тағы бірнеше студент қамауға алынды. Мәліметтерге қарағанда, жастардың жаппай ереуілге шығуына биліктің президент Николас Мадуроның мерзімінен бұрын отставкаға кетуіне байланысты өтуі тиіс референдумның екінші кезеңін кейінге шегеруі себеп болған. Парламентте көпшілік орынға ие оппозицияның пікірінше, Мадуро референдумды болдырмай, конституцияны бұзған, сол үшін ол мемлекеттік төңкеріс ұйымдастырушы деп жарияланды. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Сауд Арабиясының королі Салман бен Абдел-Азиз Әл-Саудпен кездесті. Бұл туралы Ақорданың баспасөз қызметі хабарлайды. Келіссөздер барысында екі елдің көшбасшылары Қазақстан мен Сауд Арабиясы ынтымақтастығының негізгі бағыттарын атап айтқанда, сауда-экономикалық, саяси және мәдени-гуманитарлық салалардағы байланыстарды нығайту перспективаларын талқылады. Ел президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың Сауд Арабия корольдігіне барған жұмыс сапары аясында 60 миллиард теңгенің кесім шарттарына қол қойылды. Бұл туралы елбасы журналистерге берген сұхбатында мәлімдеді. Нұрсұлтан Назарбаевтың айтуынша, министрліктер мен ведомстволар 10 кесім шартқа қол қойған. Олардың ең маңыздылары оңтүстік Қазақстан облысындағы құс фабрикасының құрылысы, Ақмола облысындағы азық-түлік өнімдердің өндірісі мен мұнай және газ, металлургия мен химия салаларындағы ынтымақтастық. Іске қосылған жобалар бар. Ол бірлескен 17 кәсіпорын. Логистикадағы мәселелерге байланысты бізде сауда мен тауар айналым аса дамымаған. Сондықтан біз болашақта бірге жұмыс жасау үшін жол картасын. Екі жақты үкімет аралық комиссия экономиканың түрлі салалары бойынша жұмыс топтарын құруға келістік. Бастысы бұл бірлескен инвестициялық қаржы қорын құру туралы келісім. Біздің елімізде бірлескен жобаларды қаржыландыру үшін осындай қор құрамыз, деді Нұрсұлтан Назарбаев. Ақтөбеде Сирияға кетпек болды деп айыпталған тергеу абақтысында аштық жариялаған Нұрлан Өмірбеков сотталды. Ол 12 жылға бас бостандығынан айырылды. Жазасын ерекше тәртіптегі абақтыда өтейді. Сот үкімі кеше шықты. Бұл туралы облыстық соттың баспасөз қызметі хабарлайды. Өмірбеков әлеуметтік, ұлттық, рулық, нәсілдік, таптық, діни алауыздықты қоздырды. Терроризмді насихаттады немесе терроризм актісін жасауға жария түрде шақырды. Адам ұрлады, кісі тонады, бопсалады деп танылды. Онымен бірге оның күдікті екі серігі кісі ұрлады, кісі тонады және кісі бопсалады деген айыптармен 8 жылға сотталды. Үкім бойынша сотталушылар жазасын жалпы тәртіптегі колонияда өтейді және дүние мүлкі тәркіленеді.
Ақтөбеге келген 200 адам қазір соңғы жұмыс күндерін өткізіп жатыр. Бір ай өтіп, алғашқы қорытындылар шығарыла бастағанда олар өз ойларымен бөлісті. Тек серуге емес, жеті бағыт бойынша мониторинг жүргізіп, талдау жасауға келген мамандар аудан орталықтарын ғана емес, шалғай ауылдарды да аралап жүр. Тіркелген заңсыздықтар жетерлік. Ауыл тұрғындары мемлекеттік жәрдемақыларды толық алмайды. Жұмыс берушілер жұмысшыларға қарыз болып қалған. Жұмыс тобы мұны жергілікті әкімдік өкілдерінің қателігі деп санамайды. Әлеуметтік сала жұмыс тобы 29 мекеме басшысымен 1700-ден астам жұмысшымен кездесті. 29 қыркүйек күні Ақтөбеге жұмыс сапарымен келген астаналық мамандар жұма күні талдау шарасын аяқтауды жөн көріп отыр. Тұрғындарды жұмыспен қамту бағдарламасы қалай іске асырылып жатыр? Бұл туралы облыстық жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасының мамандары есеп берді. Ресми мәліметтер бойынша өңірімізде 1893 жұмыссыз бар. Мамандардың айтуынша, екі қолға бір күрек таба алмай жүргендердің дені жастар. Олар қайта даярлау курстарында оқытылып, уақытша қоғамдық жұмыстарға орналастырылмақ. Жұмысқа орналастырылғандардың 13 мыңнан астамы жұмыссыздар, немесе 67%, өзін өзі жұмыспен қамтушылар 33%, сонымен қатар мүгедектер де және жастар да қамтылды. Жастарға тоқтала кететін болсақ, о жастар 11178 адам кешенді іс-шаралар жоспарымен қамтылды. Ақпараттар легі осы, өзге де жаңалықтарды www.rktv.kz сайтынан оқып біле аласыздар.